Сәлем, достар! Каналыма қош келдіңіздер! Бүгін тағы да бір керемет рецептпен бөліскелі отырмын. Орыс халқының ұлттық тағамы саналатын солянканы жасайтын боламыз. Қазақша ешқандай шұжық қоспай, тұздалған, сүрленген қазақтың жылқы, сыйыр, түйе, қой еттермен жасайтын боламыз. Және көкөністермен. Мына жерде мен түрлі сүрленген еттерді алдым. Бұл жерде жылқы еті, сыйыр еті, түйе, қой және де қазы. Барлығы сүрленген, тұздалған ет. Мен сорпаны алдын ала қайнатып қойдым. Алдымен сорпаға картопты саламыз. Сорпаның астын жай қайнатып қоямыз. Картобымыз пісе берсін. Қатты қыздырылған табаға 2 ас қасық сұйық май құйып қыздырамыз. Тағы да бір 5-10 минут сорпаны жай отта қалдырамыз. Достар, біздің тұзды еттен жасалынған тұзды сорпамыз дайын болды. Орысша солянка, қазақша тұзды сорпа деп атадым. Менің рецептімді пайдаланып, үйден жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін қарап, бүгін менімен болғандарыңызға көп рахмет. Рецептерім ұнап жатса, каналыма тіркеліп, қоңырау басып, жақсы тілектеріңізді қалдырып кетіңіздер, достар. Сіздермен болған Лида. Каналымда келесі кездескенше, күн жақсы болсын, астарыңыз дәмді болсын.